Армысыздар, баршаңызға қайырлы күн, құрметті жанкүйерлер. QPL 1-ші лигасының 6-шы туры аясындағы текетірес 6-шы турдағы ең басты ойын бұл. Жетісай қаласында Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы орталық стадион, Жетісай мен Каспий арасындағы текетірес 1-ші лиганың басты фавориттері. Ақтаулықтар дәл қазір ұпайдан шашау шығармай келе жатыр. Ұжым алғашқы 4 матчының 4-үнде жеңген болатын, дәл осы турдың алдында әрі капитаны Ерлан Қадырбаев 4-ші нөмір. Қазір Каспий футболшыларының қорғаныстағы ойынын қараңыздар. Жетісай салған беттен есеп ашып кете жаздады. Бұл Рамазан Абылай хан. Қазір трибунада фанаттар отырған әлі де келіп жатқанын көріп отырмыз. Айып алаңына қарай пас, керемет мүмкіндік, бірақ бұл жерде доп қолға тиген секілді Дәулет Мәжітовтің қолына тиген. Сол жерден қазір Нұрлыбек Аязбаев допты ойынға қосады. Команда келесі маусымды Қазақстан Премьер Лигасына өткізуге тырысады. Ал қазір қорғаныстағы қателік, Мәжітов қарсыласқа мүмкіндік беріп қойды, бірақ Каспий оны пайдалана алмады. Бағдаулет көңілім қос қақпашымен бірге бір шыққан, бірақ мирас. Каспий оң қапталы арқылы шабуылда айып алаңына қарай доп әуеледі. Бұл допқа Мирас Мұхамеджанұлы бірінші жетті. Алаң ортасында допты ұстап жүрмейді. Қазір айып алаңына қарай тамаша пас. Автогол көре жаздадық. Мирас Мұхамеджанұлыға тура ұшып келді бұл доп. Артынша Самат Сай өтті доп. Көңілім қосқа. Көңілім қос тоқтатты. Пас берді. Есеп ашуға болады міне, тамаша мүмкіндік. Дамир Марат мұндай сәттен қалай мүлтке өтті допты. Ол Жетісай футболшылары бұл өте қауіпті болуы ықтимал. Ринат Серікқұл. Серікқұл екі қорғаушыдан өтті, айып алаңына енді жай ғана баяу соққа. Мүмкіндігі де Нұрлыбек Аязбаевтың тура қолына тепті. Жетісайдың 9-шы нөмірі қазір есеп ашуға болатын еді. Серікқұл. Ғамбеттен ақтаулық команда шабуылда. Айып алаңына қарай пас асырылды, бірақ Жетісай қорғаушылары кері қайтарған міне мүмкіндік. Қақпаға соққы, Мирас Мұхамеджанұлы командасын құтқарып қалды. Тағы бір пас, тағы да қақпаға соққы бақтауға болады. Допқа бірінші жетеді, бірақ Каспийдің осы бір шабуылын көрейік. Сәрсенов пас, Самат Сәрсенов өзі соққы жасай алмады. Ақыры Каспий сапында Амандық Нәбиханов соққы бақыттаған тура Мұхамеджанұлының қолына. Жақтан қазір алаңда міне мүмкіндік, қақпаға соққымен аяқталды бұл сондар, дегенмен пайдалан алған жоқ. Мәжитов мүлт кетті. Жетісайдың капитаны. Гол соғатын мүмкіндік бар. Дәл қазір мына команда жеңіске жетеді деп айтуында нәтижелі пас берген еді. Оған Түркістанды қоссаңыз, қатарынан 4 ойында ассист жасап келе жатыр. Тек ең бірінші турда Хан Тенгриге қарсы ойында не гол соға алған жоқ, не нәтижелі пас бере алмады. Сондықтан қазір ақтаулық ұжымға қорғанса осы ойыншыдан сақ болуы керек. Еншісінде 2 гол бар. Каспий шабуылда ұстан тамаша соққы жасалған Мұхамеджанұлы бұл допқа бірінші жетті. Мирас жалпы осы маусымда бар болғаны 2 гол жіберді. Биыл енді Каспийге оралып отыр. Айып алаңына қарай пас. Каспий шабуылда міне соққымен аяқталды бұл ұмтылыс. Мирас Мұхамеджанұлы дайын тұр екен. Ерлан Қадырбаевтың соққысы бір сәтті шықты деп айта алмаймыз. Жұмаханов алға тамаша пас, бірақ офсайд. Бұл офсайд. Гол соғылғанның өзінде есепке алынбайды. Себебі қапталдағы төреші жалаушасын көтерді. Самат Сәрсенов бәрібір бұл мүмкіндікті пайдалана алған жоқ. Бұл Жетісайдың ұмтылыстары азырақ. Жұмаханов қақпаға соққы. Самат Сәрсенов үлгермеді кері қайтқан допқа, бірақ Самат Жұмаханов ойыннан тыс қалған екен. Офсайд жоқ негізі. Гол соғылған жағдайда негізгі уақытқа қанша минут қосылғаны қазір қызық болып отыр. Әзірше қазір Каспийдің ұмтылысы қақпаға соққы, тағы бір тамаша сейв. Мирас Мұхамеджанұлы айналдырған 30 секундтың ішінде керемет 2 сейвтің авторы атанды. Негізгі уақытқа бар болғаны 3 минут қосылды.
қақпа маңына қарай пас. Ақыры жеңісі жолып әкете алған жоқ. Ақтаулықтар 95 минут ойнады командалар. Есеп ашылмады 0-0. Каспи маусымда алғаш рет ұпай жоғалтты. Сырт алаңда басты бәсекелестерінің бірі Жетісаймен тең түсті. 0-0 матч бойы ақтаулықтар көбірек шабуылдаған. Бірақ